Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Нұртуған UP.KZ. Менің арнамда көп видео шықпай кетті, соған кешірім сұраймын. Ал бүгін біз Майнкрафттың 15 этажды үй саламыз. Еще ол Ванядан, жаттарынан, Ванядан. Иә, шетелдердің елінен 999. Оны білмегенде 999 жазып көріңіздер. Мен алмас табу деген жеріне көргенсіңдер. Алмас табу, 3 алмас таптық біз. Ол кезінде. Иә. Жетелердің елінен зат аламыз. Турлаймыз дегеніміз. Тунаймыз. Зомбиларды өлтіреміз қайта. Бірінші осы үйге кіріп шығайық. Иә. Бұл нәрсені Атсимай бір бәле деген жіберген. Бізге көп заттар берді. Қарнымыз жазса тамақ бар. Қазір мына үйге кіреміз. Достар, үйге кірмейміз біз. Өзіміз жасаймыз қолдан. Енді заттар алайық. Мына үйден де алып алайық. Бұл үйде де заттар бар шығар. Бар ғой. О. Е. Алма, яблоко. Кеттік. Енді ағаш сындыру керек, достар. Мына үйдің бір ағашын сындырайық. Бізге кирка істеп алу керек. Киімді киіп алайық. Так, киеміз. Біз бай болдық. Біз бірден не жасап алуымыз керек? Кирка солар жасап аламыз. Жаңа 3 алмас тапты дедік. Тағы да 3 алмас таптық. Жоқ. Ана қарасайшы. Қолма сол жай тұрады ғой. Верстак керек бізге. Верстактан да ойбай. Біз ағаш сындырып келейік. Тым сөйлемей жатқаныңызға кешірім сұраймын, достар. Қазір сөйлеп жатырық, сөйлеп жатырық. Достар. Әлде құм жерге салайын ба, достар? Біреуге жалғастырып кетейікші. Иә? Давай. Біреуге жалғастырып кетсем қарсы болмайтын шығарсыздар. Иә, қарсы емеспіз ғой. Ал біз. Біз шатыр жоқ үйге андай не істейміз? Саламыз. Иә, әйтпесе шатыр 1000 сағат сындырып отырамыз. Иә. Біз палка істеп аламыз, сосын қасына кирка. Достар, сіздер менің сындырып отқанымызды көргілеріңіз келмесе, паузаға қойып қоямын мен. Пауза. Ал достар, бастап жатыр. Енді паузадан шығардық. Шығардық ба? Иә. Достар, біз кеттік, ал бір үйге қосып кетеміз деп шештім мен, болды. Иә. Айтқаным айтқан менің. Мына үйге қосамыз деді. Мына үйге. Не бар? Мына үйге қосамыз, достар. Мынаны баяғыдан білмеймін. Бірақ біздің елде бар ма осы үй? Жоқ. Неге? Жоқ. Себебі ол 999 басқа ел. Осы ана жақтан неше рет жаздың? Осы 999 ғой. Бізге 455. Әртүрлі нәрсемен істей бересің ба онда? Иә. Достар, міне мына үйге келдік. Қазір біз мына жерінен бұзып кетеміз енді. Біз әлі неше этаж екенін білмейміз. Достар, мынандай қылып істеп тастаймыз, бірақ мынау бір этаж. 2 этаж ба, 3 этаж ба білмейміз енді. Сөйтіп жалғастырып кетеміз. Достар, пауза. Достар, я салып отыр қазір. Ойбу, мынаның ішіне саламыз. Түсеміз де. Нақ кетті. Қазір зомбилар шығады, сосын көтімізді айырады. Екі алпыс төрт, үш алпыс төрт бар, иә? Иә. Ойбай, өліп қалдым, достар. Өліп қалдың ғой. Достар, кешіріңіздер. Яблоканы жей алмайсың. Ойбай, қаш. Жетелер ме? Ранг басалай. Кімдер тиісіп жатыр? Ронг ро. Дороророн. Зомби ау дейме? О? Не аяқ киім ғой. Аяқ киім. Зомби. Зомби атапакелс. Апокалипс. Иә. Зомби. Ой. Достар, қашып жатыр. Дың-дырырың деп. Әйтеуір қалай қашамыз? Мына Солай үйге қашамыз. бір үйге кіріп кетіп қашып кету керек қой. Ойбай. Тұр іште. Ойбай, алып алайықшы. Қайран заттарым ай. Ұйықтасың. Ана жетерлер жоқ па? қырылып жатыр. Ой, емес. Анаң қарай жетерлер қырылып жатыр. Жоқ, ана талпасы сол үйге барып жатыр. Бір үй. Творческийге қойсай. Жоқ Та выживанияда. Выживаниядан салу керек бізге. Паузаға қойшы. Сен бір нәрсе айтайын. Достар, пауза. Достар. Алма жеп. Алманы екі, бір алманы тауып, екі алманы да тауып, біреуін бірінші тауып. Алма жоқ қой. А, алма деймін. Біреуде 3 алмаз алдық. Содан кирка ма, балта жасап алдық. А, сен де. Неше сағат мынау? А, сен жасай берші. Неге? Модпен істей саламын. Модпен? Иә, модпен істей саламын. Мен гонкада, гонканы да. Менде деген жоқ, менде бәрі мод қой. Автомат та бар, барлығы да бар. Ол үшін бір. Қалай секіретін еді? Бір, бір. Өзім жасай берейін де. Достар. Сол салып жатыр. Мынаған түсеміз да. Епу дейміз. Аз езім кетті, достар. Алма жеп алсайшы. Алманы қазір сосын жейміз. Алма жеп отыратын кез емес. Болды. Болды. Бүйтіп салсайшы. Қарашы. Видео ұшып кетейін ба? Да, қарашы. Қазір ең соңына дейін бітіріп жіберейін. Соткасында бәрі мод. Туғанда да өзім соткасы бар, менде де өзім соткам бар. Мынау сенің соткаң ба не? Жоқ, мынау маманікі ғой. Өзімде Samsung бар. Ой, анеуір сынып қалған ба? Жоқ, Басқа. әкесінің Samsung-ын ұстап жүр. Ой, Менде де бар. Болды. ой, менде Қарашы, бүйтіп видео салсайшы. бар. Қандай, қандай, аты қандай? А? Сенің соткаң аты қандай? Samsung. Иә? Ой, сен Қара. екеуің Я қарасайшы, бүйтсейші Майнкрафт бар сені. ма, Майнкрафт? Бүйтіп салсайшы тез. Достар, пауза. Шамалы сағатқа. Достар, біз кіріп жатырық. Міне мынандай қылып салдық уже. Е, паркур сияқты салсам, оның ішіне паркур саламыз. Жоқ, достар. Неге? Достар, өлдік. Мас айтты ғой бізге. Не? Подписчигім айтты маған. Не деп? 15 этажды үй сал деген. Ішін біздің бір. Ойбай, достар, пауза. Е, достар, оның Достар, достар, оның ішіне біз паркур саламыз. Жоқ, достар, салмаймыз. Паркур саламыз. Салмаймыз. Видеоны аяқтаймын. Қумаш! Достар, кешіріңіздер. Пауза. Достар, иә, мен не істейін деп жатырмын. Менде Творческийге кіріп не істейін? 776 Достар, Менде 776 подписчик. достар, мен не творческийге кіріп, я шамалы сак не ағаштар аламын деп шештім. Өтірік айтады. Шыны. Ойнап айтамын, достар. Жай прикол, прикол ұстап жатырмын. Паркур жасамаймыз. Оның ішінде заттар Паузамен саламыз. істемейсің ба? Достар, я Сосын қарамай қалады. Оның ішінде біз заттар саламыз. Көлге зор. Ал выживание кіріп салып кетейік. Қасым деген сөздер Нұртуған. Достар, мен этаждар салып жатырмын. Бұл этажда салып жатыр. қалу керек. Иә, баспалдақ алу керек еді, достар, енді қамалып қалдық. Ең біріншісі творческийден заттар алып салайын деп жатыр еді. Соны- Хабарлама келді. Сосын қайтып өшіріп выживаниямен салдық, иә. Иә, выживание. Бір, екі, астында үш этаж кетті. Ой, мынау төрт этаж ба, те? Достар. Ей! Достар, төрт этажды үй саламыз болды. Достар, Кешіріңіздер, бұған деген түнге дейін кетеді. Төрт этаж соны Мен ойнап айтамын. Мың подписчик Достар, болса, достар, 2000 подписчик. Достар, комментарияға жазып кетіңіздер. Сіздер, сіздер тез сала аласыз ба 15 этажды? Әлде бір күн саласыздар ма? Соны жазып кетіңіздер. Достар, мен не салып жатырмын? Верстак саламын. аламын да не істеймін. Неше сағат мына басып тұрамын дегенше. PlayStation ойнап жатқандай. Пищисің ба, пищисің. Достар, комментарияға жазып кетіңіздер. Комментарияға жазып кетіңіздер. Нұртуғанның алдына Достар, сау болыңыздар, достар.